Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгінгі видеода топ-5 шпиондық тауарлар туралы болады. Бірінші тауарымыз ол мини-камера деп айтсақ та болады. Бұл камераны спортқа да қолдануға болады. Сонымен қатар бұл камераның түсірілім рұқсаты 720p. Тауар 5 түсте келеді, оны экрандарыңыздан көре аласыздар. Бағасы жөнінен тауар 17 932 теңгеден басталып, 20 754 теңгеге дейін барады. Ал екінші тауарымыз ол құлыпты ашуға арналған құрал. Комплектке 12 құрал кіреді. Сонымен қатар тауардың отзывтары 4,7 жұлдызша. Бұндай құлыпты ашуға арналған құралмен сіз қалаған құлыпты аша аласыз. Бағасы жөнінен тауар 2867 теңгеге бағаланған. Үшінші тауарымыз ол үйге арналған сағат ретінде ұқсатылып жасалынған камера деп айтсақ та болады. Тауар бір түсте келеді, ол қара түсте. Тауардың сипаттамасына келетін болсақ, питаниесі 5 вольт. Сонымен қатар бұл камераны Wi-Fi-ға қосуға болады. Бұл IP камераның түсірілім рұқсаты 720p. Бағасы жөнінен тауар 28 437 теңгеге дейін бағаланған. Ал төртінші тауарымыз ол очки формасында жасалынған камера. Көріп жатқандай, камерасы ортасында орналасқан. Бұл камерада 32 гигабайтқа дейін барады. Түсірілім жылдамдығы секундына 20-30 кадр. Қуаты 550 миллиампер сағатына. Бағасы жөнінен тауар 5489 теңгеге бағаланған. Бесінші, бүгінгі видеодағы ең соңғы тауарымыз ол ойыншық машина формасында жасалынған IP камера деп айтсақ та болады. Тауар ақ және жасыл түсте келеді. Комплектке питание, кабель, антенна, Wi-Fi разъемы кіреді. Бұл тауармен 360 градуста түсіруге болады. Сонымен қатар тауардың түсірілім рұқсаты 720p. Бағасы жөнінен тауар 41 034 теңгеден басталып, 46 837 теңгеге дейін барады. Достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Егер де видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басып, арнаға тіркеліңіздер. Бүгінгі видеоға тауарлардың сілтемесі және де ePay кэшбэк сервисінің сілтемесі видеоның астында болады. Сіздермен болған Қазақша Алиэкспресс арнасы. Келесі кездескенше!